Сәлем, достарым! Бүгінгі геройларымыз спортлан шығыландырға ұрыталар. Спортзалда түгіл, нәп-нәп, ғадатей тұрмышта. Бүгінгі геройымыз Нияз Валиев, өзі әші тұрған 18-ші етажға әр оқытады жей өміні. Әйінде ішіне велосипед білен керей. Дүрт бала өстіріше. Гүлзар тілесе тілемесе де спортлан шығыландырға мәжбір бұла. Бүгінгі геройларымыз ешкіне, ләкенбек өрне қойла. Гүлзар хам Нияз Валиев лағайласы. Шақырғанда келмей, ешін тебе кейне табына. Юпан көңілі қанатланса, тек бір есім қабатланса, көңілің дәсі ұпағына. Әхәбінің қиғаш қашлары бар, дұлқын шәше алтын сейпкілі. Әхәбінің көзі зәңгәр түсті, Нияз, ол уақытта сіздің істі түркімінің шол қадар танылған шағы еді. Не үшін мұны Гүлзарға, ғапуадай қызға иқтибар еттің екен? Бүтін ир кішілер башта тышқы қиыфетке иқтибар еттілер. Мен де шолай, мен аның моторлығын көрдім де, мен ұшады, хам мен аның яна барып таныштым. Аннар танышқаш, аның неде екенлігін аңладым, ғапуадай қыз екен. Мұна қатлы бір мотор қыз болса, өзінің мотор екенлігін білсе, ол жігіттер өзін... Әлләкім етіп сатай. Әлләкім етіп тіке етіп тұта, ұяландыра. Гүлзар ол яқтан екінші. Мен әлі ол уақытта дискотекаларын ұйыштырып, нелеріні афишаларын іліп ердірейм. Әйтім, әйде кеттік афишаларын іліпіз. Әйде кеттік. Бірге афишаларын іліп ердік. Шо есте қалды әлі. Демек ол бір іштен де қорықмай тұрған қыз болып шыққан әлі. Әйе, ауыл қызы. Гүлзар, білуімше сіз ауыл қызы, Сарманнан, Әнияз шәһәр егіті, неше керек таныштығыз? Әлі енді сіз аңа мені сәхнеде көріп, жерлер арқылы ғашық болдыңыз ба? Сәхнеде былай жүзге жүз көрішкенше, сәхнеданың шын живую выступать еткенін көргенім жоқ еді. Мен Сарман районының Ірке ауылынан өзім. Мында оқырға кірдім, энергия университетте оқыған уақытта, үшінші курс еді ол. Хәм... Ол уақытта істі түркімінің бек популяр шағы. Ол уақытта істі бек популяр шағы. Мен аларын жырларын енді флешкада да бар еді, алар менің дискта да бар еді, қойдан алып бола, аларын бұтын жырларын топлап, қар уақыт тыңлап ередірем. Ол қыз бала, сенға керек түгіл жырларын бек ұратадырем енді. Мен әмен көп кішіге айтен, Ниязының өзін ұратқанша, мен аның мұны ижаттынан чектір қошығы едім. Ол жырларын өзі яза, енді сөзлерін де көбісін өзі яза, күйлерін де өзі яза. Хәм танышу біздің Декаленинда болды, Декаленинда бардым да мен. Емін бұл үшінде уақыт тігі, сен өзіңді кімнің қорашын тұйасың. Мен оңыламын тігі, ұяққа қорай, мен оңыламын едірем, мен кім қорайсың, мен ол қораш настолько тігі тұйыладыр ел. И нешіктір резкі бір олымда қорайым, мен тәмпі бет Нияз ісі группысынан деп, опайыма дейтіп қойдым әлі уақытта. Еш ұнасын өзімен менға келіп, сәлем деп, нешіктір шылай сөйлесіп кеттік те біз. Нияз білен еріп кетуін шегерек болды. Ол уақытта бұл түркімге сізгіне түгіл бей көп қызлар иқтибар етейді. Әйе. Шол қадар қызлар иқтибарынан тартып алып, өзігізге үйлендіру. Ол нешіктір шындай табиғи болды, менен тартып алдым деп те айта алмаймын. Мен әгер қатырда, ол менің телефон номерін алды да, мен аның телефонын даже сұрап та тұрмадым. Үйленішкеш өзгерді ме Нияз? Жоқ, өзгермеді. Өзгерді қайсияғы. Ол бетінде тігі сәхна кішісі, қар уақыт иқтибар өзегінде болған кіші. Мен ол иқтибар өзегінде болырға тілеуі қазір Юаның. Ол вообще тігі настолько ол медийный нелерден орған. Ол тігі көбірек тыныш, тұрмыш ярата деп айтынмысың. Ілігірек сен сәхнада едің. Қазір мен өз тілегің білен сәхнадан кеттің. Бұл сенің алдан ойлаған қиялың еді ме? Планың еді ме? Әлі енді өзіңнен өзі шулай келіп шықты ма? Қазір сәхнені сағынмайсың ба? Сәхнеге қайтасың келмей ме? Ол өзінен өзі шуай келіп шықты да, анары сәхнеге шығу тілегі де бітті. Менің шындай сәхне ауруы жоқ. Сәхнеге шығасы келмей, жарлайсы келмей. Білем, неге шуай келіп шыққандар. Ілігірек, артистлер мен шындай мұхим, зор кішілер болып көрінедіре. Анары шында кіріп кеткеш, бірнеше ел ергеш, қорайсың, алар ғади кішілер. Түрлісі бар, яқшысы бар, яманы бар.
Ам, нечектер, бу хонернын, шындай, романтики алға бітті. Ам, мина мен оңладым, мина бу керек түгіл. Демек, сенің көңілін қойтты сахнадан? Бәлікі көңілім қойтты, бәлікі бұл тұрмышыны біле болмай, бәлікі тағын шығасы келір. Но қазіргі уақытта сахнаға шығасы келмей. Дізер, білуімше, сіз біліміңіз бойынша экономист. Әйе. Лекен енді көріп тұрам, демек, соңғы 10 елда сіз декреттағына болғансыз. Әйе, шылай келіп шықты, енді бір декреттан екінші декретқа. Хәр бір қатын қызға лайық болсын еді әлі бәхет. О, мен тілеклері болған кішіге насып болсын де, ебітін кіші бітелі аңа ризаты өл, кімгәдір бит карьера мейірек, мұхимірек керек. Лекен ғайлы бақыты ол мұхиміректір. Әйе, ол бітінде бізге олақталы тарафынан берілген, біздің фитрыбыз деген деген үшін фитры деген сөз бар бит. Әйе. Қар қатын қызға ол салынып қойылған енді. Демек, еленіштігіз, хам хазірінде Аллаға шүкір 4 бала қыз бар. Шул қадар көп бала десем енді. Бүгінгі күн үшін бар бір 4 бала бек көп бітіл. Бұл сенің қиялың еді ме? Әлі енді қыздарының тілегі ме? Дұрысын айтса, менім қиял деп төгіл, мұндай башта мұндай ойлар бар е, сөйлен, менім қойлайды минимум 3 бала болсайды деп, мұна ойлайдыр мен, еш жақтан берілейінді. Амна шуай келіп шықты, Аллах тағала бере, Аллах тағала андай насыны бергенде, нешек дейінді башта тартасың. Әр бір бала бақыт, ай ма? Әйе. Не үшін шол қазір көп бала тіледіңіз? Білмеймін даже өзімді айта алмаймын не үшін. Шектерінде көңілге шолай салынған енді тігі. Көп болсаң шау көріп келген сұрғы. Әйе, мен шол мен тігі шынды үйренген настолько активный боларға. Мен мәселен, даже өзімді қойбыра құл бүтін ішілерін ішіле бітіріп қоямдаған. Іш болмаса, тігі өзімді қоя қойға білмейсің. Тоғын бірі нәрсе ішілей башылы мен тігі. Я қол іш, я болмаса қол іш, я болмаса бірер нендей тігі. Әйтек сіз тортларына өзіңіз пішіресіз, ей? Тортларымды пішіргелеймін менде, я уақыт болғанда тортларды пішіргелеймін. Әттағын бала табырға ойларыңыз бар ма? Ол бізден тұрмай. Ол тігі Аллах тағаланнан чик насип етсе, шулай келіп шыға бітті ол. Шулай да 4 бала әтесі болуына неше керек қабыл етесің? Бик жауаплы бит, ауыр түгіл ме, қиын түгіл ме? Рухи яқтан, мадди яқтан. Менімше, сенің неше бала болудан қарамастан, бұл дүнияда ауырлықлар болашақ. Сен сыналақ шақсың. Балаларың білен, е тәнің білен, е мәдді яқтан, е башқа яқлардан. Шоңа көре балалардан қорқырға ярамай, керек түгіл. Дүрт баланы тәрбиелі шыннан да жеңіл түгілдір, нендей ауыр яқлары бар? Ең ауыры иқтибар беру, наверно. Әгер мені балаға иқтибар жетей екен, оны тыңлатасы да ол көзгегіне қорап тұра. Ол мені сенің көз қорашынан өсіні оңлай. Әгер де сен балаға керекілі иқтибар беріп, керекілі мені ұрыс жәйтеді біт привязыныс деп. Бала біле сенің орады мені шоу бәйлілік привязыныс бұлай екен, олардың даш тәрбиелерге керекмей. Олар сенің бүтін қарекетіңі, бүтін мимикіңі, олар бүтін бүтін бірін копируют. Оларға мені әзгіне өрнек беріп жіберсең, олар ана шындық мені әшіледі қоя. Тәжірибелі кіші боларақ, сенің кеңесшілер бала өстіруді. Айтәлі. Қызмасқа. Үш тапқыр қызмасқа, қызмасқа, хам қызмасқа. Айтуым айтам, мәкен... Өзіңде қызасың, ай ма? Қызам. Қызсаң, өзіңе де зарар кетірі, балаға да зарар кетірі. Бір қашан да ұялғанланмасқа. Елеш кетірі. Алдамасқа баланы? Ай, баланы бір қашан да алдамасқа. Не үшін? Бір тапқыр алдайсың екен, баланың сеңа қарата... Шанышы біті. Сенің арқылы дүнияға да шанышы біті. Дұрыс. Аннары, әгер де сенің балаңда бренди проблема бар, демек, ол проблема сенде бар. Бала ол ата-ананың... Шағылышы. Шағылышы. Күнәр аяз күптен алсу нұр себеп күяз күлі зүхе тома күміс тәмсі сәхәнәп кеткен яз килә. Һәр бер балага бер тигез игътибар бергә тырышам. Менә хәзер шундый ни керттек без. Традиция дип әйтимме? Атна сайын бер бала белән, бер бала белән генә. Мин һәм бер бала бер кай барабыз. И шунда гына алар чиктер үз яратуны тыйып бетерәйм. Яратуны гына түгел, ачылалар. Оларны білесің, үйренесің, олар нендей кіші екенін. Бірге болғанда олар ашылмайлар. Өзлерін
коллектив ішінде тұрған кіпталар. А бұлай көзге көз болғанда, олар өзлерінің нендей проблемалары бар сөйлей алалар. Нендей қиялар, сырлары. Егер сен өзі-өзіңі тұта алмайсың екен, бағаларына сен точно контрольді тұта алмайсың. Ерігезіне контрольді тұрға тұрышасын? Ондай бір бар мысыз? Еріні контрольді... Йоқ. Ерлерін контрольді тұрған қатынлардың неғы мен аңламайым. Оларға ерік берсең, қаманда шыл привязаны сенді міне. Егер де сенің екігезінің көңілігіз тұныш болып, екігез арасында гармония болай екен, оларына контрольді тұрға керек мейдір. Оның ұжы тіге... Өзінің сенің көңіліне көресі келе башылығаның мұнан шектір. Ол сені яқшы мұғалемеде болғаш, менім де оның үшін нәрседір үшлесім келе. Сүйіндіресі келе. Сүйіндіресі келе, еге. Көңілін көресі келе. Сүйіндіресі келе дегенін Нияз сізді неше керек шатландырға ерада? Кеше шеклер, туған күнге бөлеклер, нендер кішкене сюрпризлар. Бұлай мені бүгін күтіп тұрып, бүгін мен сюрприз керек дей, бұлай күтіп тұрған жоқ енді. Обычно кішінчек бір ұлқатын қызын ішек. Ол башта өзіне өзі ойлап таба да, күте башылайда бұлай деп, аха, бұл мен алып қайташақ. Ері алып қайтмай мені. Ипсе өттенді кішінің дүниесі жемірілі, міне, сен бет мен анда бөлеклер алып қайтмай есің деп, ол енді ерге претензиялар білдірте башыларға мүмкен. Мен енді үйренім, мен күтмеске үйренім, әйе. Мен кішіден, вапши, ғымын, Нияздан ату өл, башқа кішіден, мен просто күтмейм. Бір-бірді күтмейм. Бір-кім-бір-кімге, мен ничего не должен деп айтылар бет, күтмейм. Алай тігі өзіңе де жайлы, кішіні де сен чектір тігі, ауырық сындырмайсың, бұршымайсың айы. Шыңа көре, шолай дұры сүрек тұр деп ойлаймын де. Үйренемін де мен, бақырайын мәрі. Шолай тұрды. Күзлерім деп күләш, сезінем үрегінен. Құламан еш тома, жәдем өтін. Қыз бала, әй, қыз бала, яратасың екен, яратқына, Құдайдан башқаны сұрама. Сүйе білу, өзі бәхет ет ол, сен бәхетлі бүгін қыз бала. Әдіге кіріп кету, неше керек болды? Біздің әне, Ниязның әнесі, ол енді 20 елден артық намазда. Ол енді біз үйленіш кеште, бізге кітаплар алып қайтып, Шамиль Әлдіндің кітапларын алып қайтып, бір әдір енді ол нешектер. Бір қошында тұр етіп әйтмейді ол мәді, барғыз намаз қылыз деп, қойбір кіші бетін дағу өтіні бек қот етіп әйті, и кіші, наоборот, кішіні атталкивает, өзінен өзі әтәрі. Қарбы кіші ойлана бетінде определенный бір ешке жеткеш, еш әу мағынасында нәрсеге біз вапше туабысың жерге. Біздің мен вапше мұнда нәрсеге келгенсің мен мұнда. Үзленесің бетінде. И үзлей тұрға шынды, Құран дәшінді сөздер бар. Аллахта әлейте, мен кішілеріні бар еттек ғибадет қылыр үшінгіне яраттым дей. Бала табыр үшін де түгел, анда, білмейм, торт пішір үшін, білмейм, телевизор алып, алып барушы болыр үшін де түгел дегенде. Әміне именно Аллах тағалаға ғибадат ету езіне. Ол енді бізге міне фарыз қылған 5 уақыт намазы құрға. Біз әні міне қолдырға тиіш түгел. И шуық уақытта шынды қызыға ебір бар. Қайбір кіші өлеп дейінде шуық ғибадат қылуыны намазы құда ораза тұты деп кені. Емін әшінді қызық, әгер сенің ниетің Аллах ризалығы үшін яшын деп ойласаң, сен шулық мұны топшыру алып баруыны да ғибәдет етіп сонайсың. Торт пішіру да ол мұны біздің ғибәдет қылу, мұны бәбей алып қайты ол біздің тоғы бек зор үш бетінде бар бір, аның бетінде шынды зор сауаплар язылған бәбей алып қайты оғады. Ихар бір ішіні мұны біз ішілеген ішіні дин бір яқта, тұрмыш бір яқта деп бөліп алып түгіл, емін шектірдігі бір жолы мұны шулай өріліп баруы. Өзі бір бақыт енді, мұна өзі аңлайсың, сен тұрмышқа бұлайығына келмеген, мұна сен тұрмышқа Аллаға ғибәдет қылу үшін келген. И сенің қар бір үшін, мұна шылба оларға файдасы болсын үшін деп, көршілерің білен, мәселен, яқшы мұғалемеде болу тоже бек зор файда. Әті енелері біз білен, мұна оралашып ешу, олар бізге болышып ешу, біз оларға пока бек болышуы біз бектемейін деді, өзі біздің балалар кішкене болғаш. Но алға табайын де, шылай бірге-бірге оралашып, әтіне неге де тәрбие
тәрбия деп әйтмейбіз енді тігіншіктердегі біздің ярдәміміз тисін дегенді алға табады. Хар бір ішлеген іш ол өзің үшін ғана пайдалы түгел, мына бөтен кішіге де пайдалы болуға тиіс. Мен айтар бидім де Аллаһ ризалығы үшін ішлім мен ол үшін деп. Мәселен, шол көрші кіші мәселен бір нәрсе сұрай екен, сен оңа әйберні бересің. Янар өзім қай қаранық бердім енді мен өзіме де керек ебет енді нәрсеге бердім енді. Ә ярар енді Аллаһ ризалығы үшін деп мына қойрақты айтамыз бит енді. Егер мына көңілімізде бір енді шундай кеттік бір фикір ой келе екен, не кеттім енді деп. Бу, наверное, уже тіге Аллаһ ризалығы үшін болмай тұрғандыр енді ол. Ә іш мына Аллаһ ризалығы үшін ішлене екен, сен мен шектірдіге. Сенің күшің орта, көңілің тыныш, сенің мына тоғында көбірек жақсылық ішлесің келе башлай. Емне һәр бір ішіне шулай тип ішлерге қолдырасы келе. Ол мына ішлеген сайын энергия тоғында ортанарсың. Тоғы ішлесі келген ішлер барлыққа келе, яңа мүмкіншіліклер ашыла. Білуімше сіз қазір хатының білән икелешіп, Аллаға шүкір намаз оқисыз, ораза тұтасыз. Ораза тұту сенің үшін ауыр түгел. Не хикмет, менің үшін ауыр түгел. Бәлкі аны аңлап тұтқанға мекен. Бар бит үйіл қағидалары. Оларға, олар бойынша ерсен, бәрілмейсен, бәрілесін, ләкен бәрілі ұшырқылары әз болай ма? Шылай. Динді да шылай. Әгер де сен дин қанынлары бойынша ешесен екен, тұрмышыңда проблемалар көпке әзайы. Меңа қар уақыт шындай нелер шыры башады, шындай кішілер, яулықлы кішілер, яулықлы қызлар, олар динге келгендер нендер ауырлықтан соң. Әйтелер бит, Аллаһ тағаланы шындай перде қоя кішіге. Әгер ол пердені ашасы келмесе, сен ол перде арқылы көрмейсің. Менен чектер, видимо, Алланың рахметі болған, ол мен ол перде ашылды, чектер мен тіген намазға бастым енді. И ойладым енді мен. Мәйтем, не үшін біз кішілерге берілген бітін, нәл Құрен, ол бітінде инструкция, нешік ешерге үйреті, нек біз кішілер хаманына шындай тігітті кәбірленеміз, қошқан ішіне неге біз ішлемейбіз міне. Әйтілген бітінде шылай ішлесең, яқшы бола деп. Біз бітінде уақыт жетмей деп не тәбіз тігі. Мен өзім сұрамақшы едім. Әдетте уақыт жетмей дейлер, қартайғаш оқырмын әлі дейлер. Сіз дүрт бала білен. Кішінің бітінде ең атмаскасы деп айтамыз бітінде. Себебі уақыт жоқ менім дейлер бітінде, уақыт жоқ. Мен нешікте уақыт жоқ деп айтады. Тілегің былай екен, уақыт өзінен өзі табыла. Хадисі де бар, кімнен келген хадис екен айта алмаймын енді. Әгер де біз міне Аллаһ тағалаға бір адым жасаймыз екен, ол бізге 10 адым жасай. Біз мәселен бір намазын оқимыз екен, ол бізге екінші намаз оқырға обязательно мүмкіндігін бере. Әгер біз бірінші орынға Аллаһ тағаланы қоямыз екен, қалған әйберін Аллаһ тағала өзінен өзі жайға салып бітіре. Әгер енді біз мәселен әнелер бетінде біз бала деп айтамыз. Міне менің балам, ой мен баланы қарым намаз оқымаймын әлі деп айтамын екен. Кім үшін біз міне Аллаһ тағаланы екінші планға қоямыз? Ол кішіні Аллаһ тағала біздің үшін сынау өте. Я біздің мәселен балабыз ауырырға мүмкін. Я мәселен кімдір бетінде ирім, ирім деп нете, ирім мәселен шетке кетірген мүмкін, ташлап кетірген я мәселен. И көп кіші айтайынды, мен бүтін тұрмышымны аңа бағышладым, ол мені там ташлады, я мәселен ол мені нетсе, нет деп айтайлар. И шуларыны мені ойлы-ойлы бір неге салып тіге, ретке салып, шул хадислердің дұрыс екендігі ашықлана міне. Егер бірінші орында Аллаһ тағала былай екен біздің үшін, қалған барай беріне Аллаһ тағала біздің үшін дұрыс етіп, именно бізге нешік жайлы, шулай етіп жайлап келіп кетіре ол. Ә бізге енді кирленмеші қабыл ете білерге ғана керек. Қайыр уақыт бола бетіне барып ішікке шақисың, сен аны ашмайлар. Тоғы шақисың, тоғы ашмайлар. И шул ішікке шақып тұрып, тоғы 10 ішік ашық екенін біз көрмейбіз, шундағына шақып тұрамыз. Керек уақытта міне тіге тоқтайлы деп тіге бұрылып, әзірек тіге ұйқыңа қарай білуге керек міне. И міне шулай итерге үйренемін деп мен қазір шулай. Егер келіп шықмай екен, демек ол мен үшін тіге керек әйбір түгіл демек. Оның үшін өпкелесі де жоқ, кімгедір ашуланасы да жоқ. Әйтем бетіне шул күтмәске керек. Аллаһ тағала кішіге көп неғметлер бере. Алар барысы да уақытлыша, ләкин бұл неғметлерінің ең ұлысы яхшы хатын. Әмі сенің үші ең яқшы қатын сен әлеккенде бөлесің? Аллаһ тағала қатынны ерге қарап бере. Нендей сен ер, сен ашындай қатын бола. Шыңа көре, мұнай мені нашар қатын әлекті деп, айту дұрыс төгіл. Демек сен өзің үшін дейін? Өте құшанам. Мені көп кіші айты, мені мәтіні, мені мәнеден башқа көз алдын кетіріп болмай. Мені мәтіні, мені мәнеден башқа көз алдына бір кім кетір алмай. Мені яқын тирек кішілерден сұрасақ, оларына гіл бірге шылай. И мені бедім ұлшының қатлы қонға сынген, мен гіл біледір емінеттігі, айыры шүйірі үрмеске.
Оймен шынанда мне айтелер бетелі, яулык байлап, матурлы қызны қаплап, шушыла еш келеш, сізге ауыр түгілмі, шетін түгілмі? Құрэнде бетіне язылған, хатын қыз өзінің матурлығын ир үшін ғына көрсетірге тиеш. Бүтән ирлерге, бүтән шет кішілерге, ол өзінің матурлығын көрсетірге, мақтанып жүруге тиеш түгіл. Түптен ойлап қарасаң, мында бетінде көп мәгіне бар бетінде, шылай бет. Шулық көстею мәселесі, бүтән ирлеріні қызықтырып жүру мәселесі. Менің әйтесім... Өзі гүнақ бетінде олай е. Менде әйтесі келмейтігі яулық еп маған кіші көстіптігі қызықтырып жүрей деп. Но шулай да бары-бар... Бары-бар шулай. Кішінің нендер мақсаты бола, ол мені өзі үшін нетмей, кім үшіндір кейіне ол. Кімгедір ұшар үшін, кім үшіндір тігі мотор болыр үшін деп тұрышайынды. Кіші нәрсе айтырмекен деп айтырға тұрышайынды. Шуңа көре, біз бетінде мына өсебіз ғұмыр барышында, кіші өсе бетінде, зрелый личность деп айтабыз бетінде. И мына сен ішке ағымнан нәншіктір өскеш, сенға бөтен кіші нәрсе айтырмекен деген сөз, ол керек те түгіл, жұмықым түгіл. Денге кіріп кеткеннен соң тұрмышқа сөзіяққа өзгерді. Бары тек оң аяққа ғана өзгерді деп айтасым келе. Біріншіден оң көңіл тынышылығы. Көңіл іншіктіріне біз бетінден шеке ішейбіз. Бала тапқаш нәрсе ұшатырмын мекен, нәрсе ішертірмін мекен, қайда кешерміз мекен, кім болар мекен деп біз қайғыра, ақша болар мекен деп іншіктір шумақатлы қайғырабыз. Міне мен өзі біздің ұшырақташын айтасым келе, біздің бұрышта бірей бір жоқ еді. Міне бала туған сайын бізге Аллах тағала көбірек кетіп мына іншіктір бере бастады барай біріне. Айтар бит һәр бір бала өзінің өз ризығы білән, өзінің бәрекеті білән туа деп. Мәселен, ұл туа шақ баланың бәрекеті ұл бәлиғ болғанша аның әтеянесіне беріле. Шуңа көре бала табудан қорқырға вообще керек түгіл. Мен міне өзіміздің ұшырақта шын айтасым келе, бала туған сайын мал мүлкет ортағына. Міне өзіңіз 4 бала тапқансыз, ләкин шушы қадар матур фигурада қалғансыз. Міне мұның сырларын бізге де сөйлеңіз. Барысы да үйде ғана. Қайдадыр спорт залларға барып жүруге менің жайым жоқ, уақытым жоқ, менің уақытым жоқ, жайым жоқ. Мен абитанда бара башласам, 4 баланы қайдыр қолдырға керек. Йо, әнеге ота барға? Сіздің үйде турник ба? Біз міне шул үйде енді, өткенде шул турникта. Анары біз 18-ші тажда ешебіз. Жеу мініп түшірге бола. Қайдадыр барсақ, мәселен, балалар білен. Ең яқшы спорт ол бетінде әкірініп кіне жеу еруді, өзі бір спорт. Міне күнгі неше километр жүргенімі санағаным жоқ менің, ләкин міне шул өткенде, міне шулай деп спорт білен шұғылданырға тырысамын енді мен. Ирегіз спорт білен досымсың? Ол ішке велосипедта үйрей, ертен ертік шығып кете велосипед білен, қайтқанда да велосипед білен, бойтақ қынал бүтін өзіне бір түрлі спорт. Әйткенім шешіл 18-ші тажға жиеу міне, аның үйде турник бар енді міне көрдігіз. Балаларығызны шылай спорту кәріклеріне бересіз мұсы? Балаларыны бассейнға ертебіз, малайлар біздің дзюдо біле шығылына, қызларыбыз гимнастикада. Сіз міне ғайле тұрында да сөйледік, спорт тұрында да. Мәхәббәт, көңіліңізде мәхәббәт бар ма? Әлбәтте мәхәббәт бар. Мен түге мәхәббәт болмаса, кіші білен шеке шырға болай екен соң. Мен дәжі көз алына да кетір алмайым. Нияз ұшынды шоқ қатқыш кішінде, мен анды екінші кішіні білмейм. Нияз, көңіліңде қатыныңа қарата ненде мәхәббәт, ненде хислер бар? Зор ихтирам, хам зор ярату. Нияз білен бірге қортайырға насып болсын. Балаларыбызның, ынықларыбызның рәхатын бірге көруге насып болсын. Мен аны бекер атам. Жылмаясың мұңсулығына қарап керфіклерің Никтір дығыланар бір сағышның бір шатлығы бола Бәхітлерің болсын қыз бала қыз бала Иск алған сіздер дұсарым, бүгінге геройларымыздың ексіне де юмшақлық қаз. Олар бір-бірсіне қарата да, дүнияға қам кішілерге қарата да, бек юмшақ мүнәсібетті. Шуңа көре Аллах тағала оларның өзлеріне де яратып, юмшақ етіп қарай. Икі дүния законларын бірге алып барышы ғайлеге сықланмеша мүмкін деп айтады. Күнлер яқты болсын үшін, екі татлы болсын үшін, әні керек, әні керек. Жиль яңғырдан соқлар үшін,
Сағалардан яқлары шер.